Бүгін сондай-ақ елбасы Назарбаев университетінің атлетикалық орталығының ашылуына қатысты. Мұнда спортпен шұғылдануға қажетті инфрақұрылым, соның ішінде олимпиадалық бассейн, 660 көрерменге арналған арена, тренажер және жекпе-жек залы бар. Спорттық кешеннің мүмкіндіктері туралы Гүлжан Марқабаева айтып береді. Білімді әрі шымыр, бізге санасы озық, тәні сау жастар керек. Бірақ бұл атлетикалық орталық студенттерді шынықтырумен ғана шектеліп қалмайды. Орталықтың негізгі мақсаты Қазақстанда спорттық медицинан дамыту. Бүгін елбасы ашқан атлетикалық орталық Қазақстанда тіпті тұтас Орталық Азия аумағында ғылыми спорттық кластерге айналуды көздеп отыр. В мире цифровых технологий, где любой процесс можно оцифровать. Спортты да цифрландыруға болады. Біздің университеттің идеясы қазақстандық үздік атлеттерді санға аударып, олардың гендік деректерін сақтап, сол мәліметтер арқылы болашақ спортшыларды даярлау. Ол үшін атлетикалық орталықтың базасында үздік атлеттер мен жасөспірімдер спорт мектебінің спортшылары арнайы тесттен өтеді. Мінсіз спортшының үлгісін ала отырып, гендік моделі сәйкес келетін жас спортшының қабілетін әрі қарай дамытатын боламыз. Жаттықтырамыз, методика таңдаймыз. Осылайша чемпиондарды әзірлейтін уақытты қысқартамыз. Максим Кряттың айтқаны сену қиын, бірақ кендік тестілеу арқылы қабілетті қарымы төмен спортшылардан үміт күтпейтін боламыз. Спорт ғимаратының аумағы ат шаптырым 19 000 шаршы метр. Онда студенттердің спортпен шұғылдануына барлық жағдай жасалған, сондай-ақ спорт сарайына мүмкіндігі шектеулі адамдарда кедергісіз кіріп шұғылдана алады. 660 көрерменге арналған олимпиадалық бассейн және паркеттік аренасы тағы бар. Сондай-ақ мұнда сквош корт, жекпе-жек залы, жаттығу залы, семсерлесу орны, кафетерийлер мен кеңселік үй-жайлар. У нас имеются подводные камеры. Бізде су спортынан жаттығу өткізуге арналған суасты камералары бар. Жарыстан тікелей трансляция жүргізе аламыз. Дәл қазір жаттығу залында таэквондодан қазақстандық құрама республикалық, Азия және әлем чемпионаттарына дайындалып жатыр. Бұл орталық спортқа деген құлшынысы бар, бірақ мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да өте қолайлы. Орталық ұлттық олимпиада мен ұлттық паралимпиадалық комитетпен тығыз жұмыс істейді. Атлетикалық орталықтың іске қосылуымен Қазақстандағы спорттың сапасы артып, ал чемпиондардың саны еселене түседі деген сенім бар. Гүлжан Марқабаева, Әлібек Әлиев, Хасен Омарқұлов, президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар.